Болды. Амандасып кетейік айтпақшы. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Қанеке. Иә, достар, бүгінгі видеода достар біз деген не түсіретін боламыз? Бүгінгі видеода біз білмеймін, но порталды достар бір бәле қылып жағу керек. Мен ол достар ютубтан, интернеттен іздедім қалай жағады деп. Сонда достар зажигалкамен жағады екен. Біз оны баяғыдан білеміз. Ой, ё-моё. Ё-моё, портал. Мына жақта достар бізде зажигалка жасай алмаймыз, білмеймін. Не? Точно зажигалка. Достар. Ой. Достар, зажигалка сонда достар мына сундуктың астында тұр екен ғой, бізге әдейі тығып қойыпты достар. Кім болса да ше. Йо, достар, арамы да барсаңшы, астына тығып қояды, ешкім білмейді да, көрдіңіздер ма? Йо, ой. Достар, бірінші керек заттарды жинап алайық. Сен, бро, ала салайын сені. Сен бір пшеница ала салайын. Мына жақта екенсің. Сосын, достар, не зат керек емес заттар тастайық. Мынау керек емес, мынау керек емес, мынау, мынау тасташы. Бәрі өзіміздің әлемнен шығамыз ғой. Иә, достар, алмаз да кетейік, ағаштарды ала саламыз ба? Жарайды, мына бір стак пен бір стагын ала салайық. Мынаны тастай салайық. Мыналар керек емес уже бізге. Ол әлемде ештеңе керек емес, достар. Үйге қайтатын боламыз. Иә, үйде байитын шығармыз, достар. Жақсы. Мен сені сағынатын болам. Жаңа ана өлген адамды сағынатын болам. Иә, сау болыңдар. Рахмет саған, өлген адам. Бұл жақта біреу пайда болса бәрі тұр ғой. Анау, мынау. Жарайды, емес. Достар, алмас қалдырмайық. Ал, достар, порталға 3, 2, 1. Дайындалайық. 3. 3, 2, 1, 0. What? Мен кет. Мен қайдамыз? Ё-моё. Портал тағы да өшіп қалды ғой. Портал неғып өшіп қалды, а? Ну, не бөле тағы? Ё, тағы скайблок па? Немене бәле? Қара, сундукта зат жоқ болады. Айттым. Мынада ағаш қазасын. Біреу түсіп кетеді деймін. Айтып видео қосып. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Қанеке. Бүгін біздер достар не видео болмақ? Бүгін біздерде тағы да скайблок мен түсіріп жатырмын. Иә, достар, тағы да осылай жүрміз. Лақ. Білмеймін, біреу бізді лағырып жүр ма, бізді ойнап жүр дей ма, ё-моё. Енді аш жүрді. Қарасаңшы, кірген кезде портал өшіп қалды, білмеймін. Осы жақтан шығарған да портал деген. Дым жоқ, қараңдар, мына жақта үй, шынымен үй тұр ғой. Әзілдеп айтайын десем. Иә, түсір. Давайте үйге түсіп көрейік онда. Сосын, достар, бір топор салайықшы. Ё-моё. Достар, ағаш қалмай қалды біз. Бісміллә деп, оппа. Бісміллә. Болды, достар. Ал. Достар. Вау. Мама! Мынау не деген бәле? Бісміллә. Құдайым, ат шыққан емес, алдында жоқ еді ғой. Арам, прикол ма осы? О, достар, неизрядный броня, достар, бағана осыны бірінші бермей, ананың төбесі өле жаздадық қой, ма? Вау, достар, тағы да керемет-керемет заттар беріп жатыр. Резко сундукты қарайды дей ма? Ішінде сундуктар бар екен. Достар, тағы да біз байып кеткен болатынбыз. Осыдан кейін, уайбай, не деген бәле мынау? Вау, достар, менде көптеген зат бар екен ғой. Осын киіп аламыз, болды, достар, бізге ешкім қарсы тұра алмайды дегенде. Қоя тұршы. Иә, достар, мына жақта ұйықтаймыз, мына жақта тұрамыз. Білмеймін, достар. Енді, достар, шаршап кеттім, кішкене ұйықтап алайын, сосын жұмыс істейтін боламыз, ал кешегідей. Иә. Отыршы. Достар, мына кровать деген білмеймін, достар. Астында қатты ғой. Иә, қатты, ішін ашса жұмсақ. Базар жоқ, достар. Деп алып қоя салайық бұл бәлені. Оның орнына мен өзім мынауны қояйық та. Тез-тез кроватьты қоя салайық. Вау, достар, бәсі ойланып отырмын. Ағашты қайдан табамыз сонда деп. Соны ішінде тығып қойыпты, арам ендігіде қандай болды сонда? Осыны істейік, достар. Бүгінгі бөлімде, достар, ешқандай егін екпейтін жеріміз, өйткені бұл әлемде егін деген жоқ. 2 сағат қой. What? Осы керемет, не деген найзағай. Қазір, достар, бізше бізге лава қойып апты. Ой. Иә, достар, осындай сәл істеп жүрмін. Осыны лестница істеп қойдым, достар. Давайте, достар, мына жаққа ше. Біз деген бесконечный булыжник істеу үшін, достар, бізге бір жанбайтын блок керек. Мына адам ұмытып кеткен сияқты ғой, достар. Сондықтан өзіміз қазамыз. Достар, давайте жанбайтын блокты ведрокты алайық та. Алынса. Иә, достар, мына жақын бәрін мына қызыл блоктан істей салайық. Өйткені, достар, бәрі бұл жүк маған керек емес. Иә, достар, мына жаққа кішкене блок істеп қояйық оны. Өйткені, иә, достар, мен ойладым, мына блоктар керек болады бізге, сондықтан мен үйімді полный неге айналдыра салайын деймін, ағашқа. Иә, сол кезде бізде мынандай блоктар болған. Сосын, короче, керек те олар ертең лаваға жанып кетеді мына ағаштар. Ал ол ағаш жанбайды. Сондықтан, достар, бір жағынан, достар, үйімізде әдемі болады ол кезде. Осылай, достар, үйімізді осы ағашқа айналдырайық. Бәрі екеуі де бір түс қой. Сондықтан айырмашылық жоқ деп ойлаймын. Иә, достар, ең бастысы құлап кетпейік, достар. Барлық нәрсеміз келеді. Бірақ, достар, құлап кетіп қайтадан өзіміздің жерде пайда болса, бағанадан бері неғып жүрмін, а? Аха. Иә, достар. Ой, мынау жетесі екен таза. Достар, осыған жеткізе алмай жатырмын мен ше, мына бесконечный булыжникқа, достар. Сол үшін ғой бәрін қазып жатқан, онда мен не аламын бұларды? Уа, жетпей қалды ғой деймін, а? Қазір, достар, мынаны бітіріп тастайық онда. Мына жақта не тұрса, бүйтіп қояйық. Достар, мына қас қояйық. Бұл түсіне не? Отырамыз да бұяққа. Қояйық, сосын мына жаққа суды қоямыз достар. Ал мына жаққа лаваны қоямыз. Болды достар, тағы да біздің не пайда болды. Осы жерді резко түсіп, короче. Сосын достар, мына астылар жанып кетуі мүмкін да. Бір блок қоя салайық бұларға ше. Достар, алып кеттік. Осылай достар тас қазамыз біз, бірақ тас не үшін керек бізге? Бізде достар мына 2 ақ стак ағаш берген да, 2 стак бір жағынан көп қой, бірақ та достар бізге ертең таусылып қалса не болады достар? Ол кезде достар бізге керек нәрсе жоқ. Ол кезде тек қана не ол. Иә достар, мына ісіп тастадық ол. Енді достар бізге не керек достар? Сосын бізде лук бар. Сосын достар бізге достар тағы не керек бізге? Үйді жақсартып тастадық ше. Достар, давайте үйді үлкейтіп тастайық достар. Иә, просто ана серияда достар жер үй болып қалды да, мына серияда ондай болмасын деп жатырмын. Ал кеттік. Сосын достар мына жаққа бүйтіп бір орын қалдырайық. Короче, достар осылай қалдырайық. Үйдің іші ашық болсын, временно ұқсап. Бізге достар сосын былай бір стак алып аламыз да, ой, бүйтіп қоямыз да, мына алып тастаймыз. Осы олай выжимание ойнағанда үй салсаң әдемі емес болды да, кенеттен үй салып қалсаң әдемі болып қалды. Не деген әділетсіз. Бәрін қасып тастайық достар. Бірақ достар бізде стекло болмайды. Бір жаман есік болады бірақ. Қой, бір стеклоны өзі жетеді. Біз таза ауа да керек қой. Достар, ашып лаваны иіс келіп тұрсын достар. Сіздер достар босатпа лайктарыңызды басып, ана тіркеліп кетейік достар. Бізде 52 подписчик болды ма? Чё там? Мына астын үстін не алсақ біз? Астын ойламаппыз ғой. Достар, қазір біз мына бәлен қасып тастайық. Керемет қазылады екен. Сосын достар бізде тамақ та көп, бәрі де бар. Давайте достар бір әдемі нәрсе істеп тастайық бір территорияға ше. Мысалы достар бір рандом зат, яғни пешка қойып тастаймыз. 8 пешка ма қойып тастаймыз. Бір жақ жауып тұратын ше. Енді достар қазір алып алайық мынаның бәрін. Болды достар, осы жетіп қалады. Давайте тез тез. Ой, мен 3-ақ пешке келемін мынаған. Бір тас жетпей қалды достар, бір пешка. Болды достар. Сосын достар бізде анау бәлеше. Жоқ достар, по-моему, осылай достар істеп. Айттым ғой рандом деп. Сосын достар тағы да бір пешка керек. Ананың бәрін алып тастау керек достар, ана талдан қалғанды. Просто жаман көрініп тұр. Болды достар қазір. Ой. Тез істеп тастайық мынаға. Болды достар, біздің темшек дайын. Ана достар, ана шөпті достар біз мынандаймен қырқыламыз қазір. Бізге тағы да 2 тас керек болады. Міне достар, короче, матигамен бұза аласыздар ананы енді. Достар, скайблоктың бір жаман осы ғой, достар. Жаңбыр бітпейді. Атыс. Қазір, достар, бізге бір қонақ келіп қапты. Достар, мына қалай ашады? А, бұзады екенбіз ғой. Достар, керемет, керемет. Бірінші рет Майнкрафт, рахмет деймін ба? Ойбай. Болды, достар. Давайте, достар, бүйтейік. Осы видео ше 10 просмотр жинаса, мен келесі бөлім түсіремін да, мына порталға кіретін боламын. Қазір жағып қояйық, достар, міне. Жақтым, достар, давайте. Осыны жақтым, енді давайте, достар, кірейік. Хоппа, хоппа, хоппа. Бісміллә. Хоппа.